2019 жылдың 19 маусымында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде жазғы мектеп аясында педагогикалық білім берудің заманауи трендтері тақырыбында семинар өтті. Айтулы іс-шараға университет оқытушылары мен институт басшылары қатысты. Семинарда университеттің ғылыми жұмыс және халықаралық ынтымақтастық жөніндегі проректоры профессор Ақтолқын Тұрлыханқызы Құлсариева ашып келген қонақтарға алғысын білдірді. Как я уже успела сказать, уважаемые коллеги, мы думаем, что сегодня наши спикеры международного класса поделятся своим бесценным опытом участия в проектах, связанных с модернизацией высшего образования, повышением потенциала, развитием и исследованиями. Мы сможем на примерах наших спикеров убедиться, что образование в интересах устойчивого развития оказывается не только предпосылкой достижения устойчивого будущего, но приоритетным и опережающим его средством и служит формированию глобально устойчивого сознания, что особенно важно для будущих педагогов. И чтобы не задерживать ваше время, я бы хотела сразу же предоставить слово спикерам. Пожалуйста, Карлос Мачадо нам представит свои советы и рекомендации по написанию качественных проектных заявок международной организации в рамках образовательных программ Erasmus+. Биылғы жылғы жазғы мектеп бағдарламасының басты ерекшелігі шетелден келген спикерлердің қатысуы болып табылады. Атап айтсақ, жоғарғы білім мектебінің профессоры, Акаяма университетінің директоры Хираки Фуджи және философия ғылымдарының докторы, Магдебург университетінің жаһандық ықпалы институтының кеңесшісі Карлос Мачадо қатысып сөз сөйледі. Шара барысында көрермендер спикерлерге сұрақтарын қойып, өз ойларын ортаға салды.